Мен бір адамды білемін дейді. Ораза ұстайды. Намаз оқиды. Алланың разылығына ие болғысы келеді, бірақ нәпсіне ие бола алмайды. Құран оқиды, бірақ күнә жасайды. Нәпсіне ие бола алмайды дейді. Бұл Құдайдың емес, өз туралы айтып отырған шығар ол. Шайтанның соңына ілескен адам дейді. Құдайды танымаулық. Бірақ мына нәрсені біліңіздер. Алла Тағала Құран-ы Кәрімде айтады: «Ла тақнату мин рахматилла». Алланың рахметінен күдер үзбеңдер дейді. Сондықтан бұндай бауырларымызға дұға қылайық. Бұхариде хадис бар. Алла Тағала 99-100 адам өлтіргеннің де күнәсін кешкен. Құдықтан итке су алып берген зинақорды да Алла Тағала кешкен. Бірақ Алла кешеді деп күнә жасау екі үлкен қатерге басты кет дейді. Осын жақсылап түсініп алыңыздар. Біліп тұрып күнә жасау екі үлкен қатерге басты кет дейді. Мысалы, мұсылман жан намаз оқиды, ораза тұтады, Құран оқиды. Енді ол күнә жасады. Бұл екі ұғым бар дейді бұл жерде. Яғни екі нәрсеге басты кет деп жатқанымыз сол. Алла біліп тұр деп жасайды дейді. Маған не істеп алады десе дейді, діннен шығады дейді. Жоқ, Алла біліп тұр, енді қайтем деп жасаса дейді, ол да өте ауыр жағдай дейді. Бір дейді, Алла біліп тұр деп жасайды. Егер Алла не істейді, басқа да жүр ғой десе, бұл күпірлік дейді. Екіншісі дейді, одан да ауыр дейді. Қой, Алла байқамай тұрғанда, білмей қағанда жасап алайын десе дейді, бұл ашық күпірлік деген. Сондықтан иман келтіріп, Құдайға иман келтіріп тұрып, күнә жасаған адам дейді, не Құдай білмей қалды деп есептейді дейді. Немесе Құдай біліп тұр, маған не істеп алады деген ұғым шығады дейді. Сондықтан Аллаға иман келтіріп, мұсылман бола тұрып, намаз оразасын ұстап тұрып, күнә жасаған адам екі нәрседе басы қатерде тұр. Ол біліп тұр, Құдай біліп тұр деп жасап жатыр. Ар жағында не істейді деген ойы болса, Құдай сақтасын, діннен шығып қалады. Ал енді Құдай байқамай тұрған шығар деп жасаған болса, Құдай сақтасын, онда мүлдем діннен шығып қалады. Сондықтан мұсылман адам күнәға бармайды. Бұл ауыр жағдай. Үшінші жол жоқ. Мұсылман күнә жасады. Не Алла байқамай қалды деді, немесе Алла біліп тұр, сонда да жасады. Үшінші жол жоқ. Бірақ ғалымдар айтады, екеуі де ауыр дейді. Сондықтан Алламен ойнауға болмайды. Ау. Алла Тағала кешіреді десеші. Енді Алланың жасама деген біліп тұр ғой. Біліп тұр. Бірақ енді үміті Алланың рахметі болған болса, әлбетте Алла тәубасын қабыл ет деп сұраймыз. Ал егер тәубасы қабыл болмаған болса, ол күнәһар болады. Түсіндің бе?